Талай рет телеарналардан ауысуға жармаймыз деп базынасын айтқан Бұқараның қатарында зейнеттегі Райхан апай да бар. Кейуана мұндағы мәселенің барлығын бес саусағындай біледі. Зейнеткер тіршілік нәрінен тарыққан тұрғындар түрлі амалдармен су тартып, оның қаншалықты таза екенін білмесе де тұтынуға мәжбүр болып келген дейді. Кәріз жүйесі туралы әңгіме қозғалмайтынды. Вы знаете, мы здесь сами живем с 2007 года. Біз бұл жерде 2007 жылдан бері өмір сүріп келеміз. Осы уақытқа дейін білгенімізше су тартып тұтынып келдік. Өркениет дамыған шақта қарапайым таза су мен кәріз жүйесіне жармай отырғанымыз бір түрлі еді. Тіпті айтуға ыңғайсыз. Қазір жөндеу жүріп құбыр салды дейді. Енді тек барлығы біткенше күту қалды. Осы қалқаманда су біраз болған жоқ. 2005 жылдан бастап халық өзі жиналып өз тарапынан су тартты. Бірақ бізде қалқаманда канализация жоқ. Енді қазір 2014 жылдан бастап үкімет тарапынан бюджеттен ақша бөлініп, мынау Наразбай ауданында қазір халыққа су тартылып, су беріліп жатыр. Ауыз судың тартылып жатқаны ертеден емес. Себебі бұл аймақ Алматы облысының құрамында болған кезде шешілмеген шаруа шаш етектен еді. Алайда 3 жылдан бері Алматы аумағына қосылып, бүтін аудан құрылғалы күрделі жөндеулер жаймен жасалып жатыр. Әлеуметтік мәселе мен коммуналдық проблемалар қазір түбегейлі шешілмесе де сейіліп қалған. Ал ауыз су жайын қозғағанда Бұқара базынасы осы әңгімеден басталатын еді. Ауданымыз бойынша Наурызбай ауданын сумен қамту жобасы дайындалып жатыр. Осы уақытта бұл жобада біріншіден екі Қарғалы және Ақсай өзендерінде су қойма және су тазалау станциялары салу жоспарлануда. Одан басқа осы ауданымыздағы 9 елді мекенде су жүйесі және кәріз жүйесін салу жоспарланып отыр. Бүгінде Наурызбай ауданында 70-ші жылдары салынған құбырлардың 60-80%-ның тозығы жеткен. 2014 жылдан бері қалқаман 1, 2, 3 және Алталаш шағын аудандарында 72 көшеге 123 шақырым су құбыры мен 80 шақырым кәріз құбырының құрылысы жүріп жатыр. Ал алдағы уақытта Ақсай су тазарту станциясының қуатын тәулігіне 20 мың текше метрге жеткізу жоспарда бар. Айта кетейік, әзірге ауданның 30% тұрғыны қаланың су жүйесінен тұтынып отыр. 20%-ы 54 ұңғымадан, қалған 50%-ы Ақсай және Қарғалы өзендерінен су алып отыр. Наурызбай ауданындағы 3 шағын ауданының тұрғындарын таза сумен қамтамасыз ететін Қарағайлы су тазарту станциясы дәл менің артымда тұр. Бұл су тазарту станциясы тәулігіне шамамен 6 мың текше метр таза суды тұтынушыға ұсынып отырады. Алдағы уақытта таудан ағатын суды қабылдайтын құбырлардың диаметрін үлкейту арқылы шамамен тәулігіне 15 мың текше метр таза су тұрғындарға ұсынылмақ. Ағымдағы жылдың екінші жартысында құрылыс жүрген шағын аудандарда су мен кәріз жүйесі қосылады деп күтілуде. Қазір тұрғындармен келісім шарт жасасып, Алматы су холдингінде жеке шот ашу жұмыстары жүріп жатыр. Әнуарбек Жәлел, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.